Қыс келіп жылыту маусымы басталғанда облысымызда келеңсіз оқиғалар тіркеліп жатады. Олар пеш құбырында дұрыс жұмыс істемеуінен орын алатын иісті газдан улану жағдаяттары. Төтенше жағдайлар қызметі осы жайтке мұқият болуды ескертті. Себебі салғырттың соңы адам өліміне әкеліп соғады. Былтыр облысымызда иісті газдан улану бойынша 17 оқиға орын алған. Салдардан 23 адам қайтыс болды. Олардың дені пеш құбырын тазалау және газ қондырылған шығатын естен уланғандар. Төтеншіліктер орны толмас өкінішке орындау үшін газдан бастап түсін жұмыстарын жүргізу келет. Дегенмен жылыту маусымы басталғалы қайғылы оқиға орын алды. Сарыағаш ауданында бір оқиға тіркеліп, салдарынан екі адам көз жұмды. Бүгінде көпбалалы және тұрмысы төмен отбасылардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін газа сигналистаты орнатуда. Облысымыз газдандыру жүйеге өтіп жатыр үйлердің барлығы. Түркістан қаласының өзінде қазір 50%-дан асып газдандырылып жатыр. Қатты отыннан алып, бірдестен үйге газ кіргізілгеннен кейін адам газбен, тұрғындар газбен қолданылатын жүйені білмей, жаңағы форсунка дейміз ғой, соны қатты отынмен пайдаланатын пештің ішіне тығып қойып, үйді жылытып жатқан нәрселер бар. Ең бірінші көп орын алып жатқан фактілер осылар болып жатыр.